Сүлдек, не болды? Айта қойшы, не болды? Мен мына жерден бір видео көріп отырып, қатты қияр жегім келіп кетті. Сізді дүкенге жұмсасам, барып келесіз бе, Асқар аға? Ой, Сүлдегім ай, қияр гүлім ай, қазір ойластырайын. Енді эфирді тастап дүкенге кетіп қалайын десем, болмайды. Айтпақшы, Сүлдек, менің бір сиқыр жасайтын өзімнің қабілетім бар ғой, білесің бе? Уау, не дейсіз? Иә, сондай бір қабілетім бар. Уау, қандай күшті, а? Бұл қабілетім бар ғой. Қара, мінекей, мына бос себетті көріп тұрсың ба? Иә, көріп тұрмын. Мінекей, біздің көрермендер көріп алсын жақсылап. Бұның іші бос, Сүлдек, сен де қарап ал. Көрдің ғой? Бос, осының барлығын қазір мен қиярға толтырам. Ол үшін мен сиқырлы сөздерімді айтайын. Ал, абракадабра, бұм! Сүлдек, көрдің бе? Қалай күшті, Асқараға! Жоқ-жоқ, Тейінжан, мен тек қияр шығаратын осындай бір сиқырым білем. Мінекей, ала ғой, жаңа ғана жиімін, ауыз тиемін деп жатыр едің, мінекей. Иістері ғанда! Иә, айтпа, мұнан қараш. Иә, иісі ғанда. Қытырлап тұр ғой өздері. Иә, Сүлдек. Достарымызға біздің телефонымызды айта қой. Қазір, достар, біздің байланыс нөміріміз 75-700-75-701. Астана қаласының коды 8-71-72. Қоңырау шалып, не бәрі екі сұраққа жауап беріп, сыйлық ұтып алыңдар. Ал, Асқар ағамыз, мынау қияр туралы қызық ақпарат айтып берсе, нұр үстіне нұр болар еді. Жақсы, ендіше тыңдаңдар, достар, мына қияр 6000 жыл бұрын пайда болған көкөніс. Оны арнайы алқапқа егіп алғаш өсіре бастаған ел. Қандай ел? Ол Үндістан. Қиярдың 95%-ы құрамы судан тұрады. Бұл көкөністің денсаулыққа пайдасы орасан, сондай әсемдікке де пайдаланады. Оның құрамында теріні ағартуға арналған дәрумендер кездеседі. Егер бақшаңда қияр өсіретін болсаңдар, оның топырағын қопсытып, суарып, арам шөбін міндет түрде жұлып отырған дұрыс, Сүлдек. Иә, сонда қияр өнімді көп береді, әрі дәмді болады ғой, иә? Иә, солай. Ал енді Сүлдек дәл қазір бізге хабарласқан алғашқы досымызды байланысқа қосайық, иә? Сәлем, досым, сен байланыстасың. Сәлем, досым. Алло? Досым, сен байланыстасың. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлем, сәлем, есімің кім? Есімім Әли. Әли, көңіл күй қалай? Жақсы. Ал, Әли, бүгін біз Сүлдек екеуміз барша көрермендерге қияр туралы тақырып қозғап отырмыз. Осы көкөніс туралы қандай бір ақпарат білесің? Жақсы көресің бе жалпы? Иә, жақсы көремін, қиярдың пайдасы өте көп. Тамаша, қаншалықты жиі жейсің? Жазда көбірек. Тамаша, керемет. Ал мүмкін сен жер үйде тұрып сол қиярды өсіретін шығарсың? Түйін асықпай же, қақал қоласың. Е, есі керемет. Жақсы, ал, Әли, сұраққа көшек, дайынсың ба? Е, дайынмын. Жер шарының қағазға кішірейтіліп салынған үлгісі қалай аталады? Кеттік. Бір, екі. Карта. Карта, жарайсың, Әли. Екінші сұраққа көшек, қара алтын деп біз нен айтамыз? Кеттік. Бір, екі. Өмір. Жоқ, өкінішке қарай ол көмір емес, Әли, қабарласқаныңа көп-көп рахмет. Мұнай, жақсы, бұл жауабыңды қабылдайық. Әли, бүгінгі бағдарламаның алғашқы жеңімпазы. Кімге сәлем жолдайсың? Достарыма. Сосын? Сыныптастарыма. Жақсы, тамаша. Алматы қаласындағы достарыма. Керемет, бізде сенің жақындарыңа сәлем жолдаймыз, Әли, қабарласқаныңа мың алғыс. Сүлдек,
Жалғастырайық бағдарламаны дәл қазір. Бізге кішкентай Айзере есімді досымыз осы қияр туралы сюжетін дайындаған, бізге ұсынған екен. Бірге көрейік. Бірге тамашалайық. Сәлем, достар. Бүгін мен қияр туралы қызықты мәліметтер айтатын боламын. Ең алғаш рет қияр 6000 жыл бұрын Үндістанда өсірілген. Қиярды бетке қойсақ, бетті тыныштандырып, ісікті басады. Қиярдың 95% судан тұрады, сондықтан ол шөлді қандырып, денені сергітеді. Оның ішінде С дәрумені және калий бар. Жаңадан қосылған балақай, сәлем, бұл Балапан Лайф бағдарламасы. Байланыс нөміріміз 75-700-75-701. Астана қаласының коды 871-72. Дәл қазір бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар. Мүмкін ол да бүгінгі бағдарламаның жеңімпазы атанар. Сәлем, досым. Алло, сәлем, досым. Алло, сәлем. Алло, сәлем. Есімің кім? Досжан. Қай қаладан хабарласып отырсың, Досжан? Ау? Үшарал. Үшаралдан. Керемет. Ауа райы қалай Үшаралда қазір? Бұлтты. Я, Үшаралда қияр өсетін шығар? Қаншалықты жие жейсің? Ұнай ма бұл көкөніс? Я. Керемет. Жақсы. Ал досымыздың жауабы қысқадан нұсқа болып түліпілдеге. Сұраққа көшейік. Мұқияттың да бірінші сұрақ. Екі нүктенің арасын қосатын түзу қалай аталады? Кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес. Ал айта ғой, жауабым бар ма? Досы? Қазір. Ойланатын уақытың өтіп кетті өкінішке қарай, досым. Сондықтан бізге жауабыңды айта ғой. Жоқ. Кесінді. Кесінді. Жарайсың. Тамаша. Екінші сұраққа көшейік мұқияттыңда. Көксерек әңгімесінің авторы кім? Кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес. Ал көксеректі жазған. Мұқтар Әуезов. Мұқтар Әуезов, жарайсың, досым, керемет. Я, айттым ғой. Я, ал бұл әңгімемен түсірілген, желісімен түсірілген мультхикаяны көрдің бе? Фильмді? Я. Көрдің, я? Фильм көрдім. Ал бас кейіпкердің есімі кім, білесің бе? Қазір. Құр? Құр? Құрмас. Құрмас. Жарайсың. Жақсы, досым, қабырласқаныңа көп-көп рахмет. Сыйлығыңды біздің редактор апайларымыз міндет түрде саған беріп жібереді. Үшаралға сәлем. Жақсы, үлпілдек, ендіше жалғастырайық. Дара бала Айдар мен. Дәл қазір бүгінгі студиямыздың қонағы ортада. Қошемет пен. Айданы ортаға шақырайық. Аида, студиямызға қош келдің. Сәлем, сәлем. Келе ғой ортаға, тұра ғой. Мінекей, үнтаяқты қолыңа ала ғой. Дәл қазір сені барша қазақ елінің балақайлары көріп отыр, қолыңды бұлға. Біздің студиямыздың еркесі төрінде отырған үлпілдекпен бір амандасып қойық. Сәлем, сәлем. Кел, сұхбатты бастау үшін диванға жайғасайық. Ал, Аида, кел, бері қарай сәл жақында. Қалың қалай? Жақсы. Микрофонға сөйлейік. Сабағың жақсы ма? Я. Енді сенің мектептегі сүйікті пәнің қандай? Ағылшын мен қазақ тілі. Керемет. Ал, өкілдек, біздің қонағымыз туралы сюжет дайын ба? Бар ма? Дайын екен, Асқараға. Көріп алайық. Көріп алайық. Жақсы, кеттік. Аида Хамид 10 жаста Қазақ ұлттық өнер университеті жанындағы мектептің үздік оқушысы. Вокал үйірмесіне қатысып, түрлі байқауларда бағын сынап жүр. Бос уақытында ата-анасына қолғанат боп, бауырларына қамқор болады. Я, Аида, ғылыми жобамен айналысады екенсің. Қандай жобалар жаздың, оның маңызы қандай? Мен бор туралы жоба жазғанмын. Бор туралы өте маңызды және де өте қызықты екен. Маған ұнағаны бор адам үшін өте маңызды екен.
Несімен? Ол, мысалы, жетім бор бар ғой. Сол борды адам жесе, ол біздің сүйектерімізге, тістерімізге және тырнақтарымызға өте пайдалы. Яғни, адамның бойындағы кальцийді көбейтеді, е? Ия. Мен білмеппін. Бірақ енді артық жеуге болмайтын шығар оны. Я, оны қауіпті болып кетеді. Ал не үшін қауіпті, Асқараға? Не үшін қауіпті болу мүмкін? Яғни оны бізде, оны біз мұхиттың астында теңіз мұхиттың астында табады ғой, иә? Иә, оны теңіз мұхиттың астында табады. Және де оны өсімдіктер мен жануарлардан тіршілік болғаннан кейін оны ойлап тапқан, және де оны табылған екен. Тамаша, ал үлкілдек сұрағыңды қоя ғой. Менің вокал сабағым өте қызықты өтеді. Мен Қазақ ұлттық университетінің дарынды балаларға арналған мектебінде оқығаннан кейін, менің мамандығым эстрадный вокал. Мен ол эстрадный вокалды ұнатпасам, мен оны маған қызық бола ма? Иә, әрине қызық бола ма саған? Сен қатыспайсың оны. Ал қандай жаттығулар болады ол жерде? Біз бірінші басында жаттығуларды бастаймыз. Одан кейін біз өлең бастаймыз. Ол жаттығуларды көрсетіп аласыз ба бізге? Үлпілдекке. Біздің Үлпілдек ән айтқысы келеді, би билегісі келеді. Осы студияға келген қонақтың әр қайсынан осында бір шеберлік сағат алатын әдеті бар. Сол бір жаттығуларды біздің Үлпілдекке көрсетіп жіберсең. Дори ми фа ма, мен оны білемін. Ми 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 Үлпілдек, ал енді сен қайталап көр. Сұрап алдың ғой. Қара, Аида. Ми-ми-ми-ми. Осылай ма? Я, дұрыс істедің. Ал енді қандай байқауларға қатысып жүрсің осы күнге дейін? Мен би байқауына қатыстым, вокал байқауына қатыстым, және де домбыра байқауына қатыстым. Ал енді сол байқауларда жүлделі орындарға ие болып жүрсің, е? Иә. Жарайсың, керемет. Ал енді бүгін біз Үлпілдек екеуміз көрермендермен қияр туралы тақырып қозғап отырмыз. Осы көкөніс саған ұнай ма? Иә, маған әрине ұнайды. Мен күні түні сайын жеймін. Қандай бір қызықты ақпарат білесің? Қызықты ақпарат жазы ысық күндері қиярды жесек болады. Яғни оның ішінде 97% су бар екен. Ауыл 3% осы жақта қызықты дәмді дәрумендер қосылған пайдалы. Тамаша. Және ол терге де жақсы әсер етеді ғой. Солай емес пе? Иә. Аида, досым, сен өскенде жалпы кім болуды армандайсың? Мен Қарқаралық әнші болғым келеді. Ол үшін әлі маған жұмыс істеу керек. Бірақ мен әлі оны орындау үшін әлі өз алдағы жетістіктеріме жетуге дайындаламын. Ал енді кімді үлгі тұтасың әншілерден? Кімнің әндерін тыңдайсың? Мен Димаш Құдайбергеннің әндерін тыңдаймын. Керемет, тамаша. Яғни Димаш ағамыз сияқты. Сен де сахнаны бағындырған үлкен жұлдызға айналғың келеді ғой. Иә. Міндетті түрде арман орындалсын, Аида, жарайсың. Ал дәл қазір біз студияға келген қонақтармен дәстүр бойынша ойын ойнаймыз. Қарсы емес шығарсың, е? Жоқ, қарсы емеспін. Ал дәл қазір мен саған ойынның шартын түсіндірейін, еш қиындығы жоқ. Мына бір фломастерді біз беске бөлейік. Мінекей бесеуі саған, бесеуі маған. Мінекей және алдыңа осы стақандарды қоямыз. Осы стақандардың үшін біз бес фломастермен толтыруымыз керек. Бірақ қол мен емес, мұрын мен ерінің арасында осы қыстырамыз да салуымыз керек. Дайынсың ба? Үлпілдек оңға дейін санайды. Кеттік. Екі, үш, бастадық. Екі, үш, дұрт, бес, алты. Ендіше санайық. 1, 2, 3, 4, 5 айда барлық фломастердің барлығын стақанға түсірді. Және менде бір фломастер түспей қалды. Яғни айда бүгінгі ойынымыздың жеңпазы. Жарайсың, керемет. Бізге дайындаған бір қонақ кәдең бар шығар. Иә. Қандай ән орындайсың? Домбыра туралы балалар. Кеттік. Ал ортаға шығайық. Және сол тамаша әуезді әніңді тыңдап, біз бір билеп алсақ деген ойымыз бар. Қабыл алыңыздар, құрметті көрермен!
Керемет! Жарайсың, Аида, өте тамаша. Алтын уақытыңды бөліп бізге сұхбат бергеніңе көп-көп рахмет. Мына бір диплом және үлпілдектің атынан тамаша осындай керемет сыйлықты қабыл ал. Және сені дәл қазір тамашалап отырған барша бауырларыңа, атанаңа сәлем жолдап қой. Қолыңды бұлғап, сені көріп отыр. Келгеніңе көп-көп рахмет. Сенен бір жақсы сүйінші хабар күтейік болашақта. Жақсы ма? Сау бол ғой. Бара ғой. Біз одан әрі бағдарламаны жалғастырамыз үтілдек. Дәл қазір бізге қоңырау шалып, үшінші жеңпаз атанам деген ниетпен келесі досымыз хабарласты. Сәлем, досым, сен байланысасың. Сәлем, досым. Саламатсыздар, қалайсың? Жақсы, өзің қалайсың? Менің атым Нұрдос. Нұрдос, бізге... Суалданына хабарластым. Керемет, Нұрдос, бүгін біз қияр туралы тақырып қозғау отырмыз. Үйлерінде қияр өсе ме? Нұрдос? Үйде қияр өседі. Мен қиярды өте жақсы көремін. Тамаша, керемет. Ал қияр қосылған қандай тағамдарды білесің? Ондай тағамдар болады ма? Да, әрине. Қиярды әртүрлі тағамдарға қосады. Ал, Нұрдос? Оны салаттарға... Да, жарайсың, керемет. Дұрыс айтасың. Жақсы, Нұрдос, сұраққа көшейік. Дайынсың ба? Бізде бүгін екі жеңпаз анықталды. Үшінші жеңпаз сен боласын деген мен үміттемін. Дайынсың ба? Мұқият тыңда. Ертегі бойынша ең жылдам жүгіретін кейіпкер кім? Кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес. Ал ең жылдам жүгіретін кейіпкер. Нұрдос, желаяк. Керемет, керемет. Жарайсың, дұрыс. Мұқияттыңда екінші сұрақты оқиымын. Жауап берсең, жеңпаз атанасын. Майя мультхикаясындағы шегірткенің есімі кім? Кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес. Ал, Нұрдос, Бапан Ардасын жиі көріп жүрсең, бұл сұрақтың жауабын сен еш қиналмай айтасың. Майя мультхикаясындағы шегірткенің есімі. Жақсы, ойланып бізге кейінен хабарлас, Нұрдос. Біз сенің қоңырауында асыға қуана күтеміз. Ау, не болды? Бәріміз жан жаққа кеткенімізге мен әлі де шиналмай отырмын. Ой, үлпілдік, не болды? Кім қайда кетті? Кімді айтып отырсың? Бала бақшадағы достарым есіме түсіп кеткені. Қазір олар қайда жүр екен? Өздерін сонда қатты сағынып кетті. Ой, үлпілдік, сен де негізі қызықсың, е? Оларды сағынасың. Енді сағынсаң, ашық хат жазасың. WhatsApp желісіне шықсаң болады. Соған бола енді ол қатты қиналма? Ашық хат дедіңіз бе? Ал мен оны қалай жасаймын? Саған бір нәрсе, идея айтсам, сұрақтарын көбейіп кетеді. Енді? Анау не, мынау деп ойланып, адамның мазасын аласың. Жәрдей, жақсап, осы сенің сұрағыңа қазір біз оп-оңай айдарын көріп жауап берейік. Достар, біз бүгін оңай әдіспен ашық хат жасап үйренеміз. Ол үшін бізге түрлі түсті қағаз, қарындаш, желім, қайшы керек. Ең алдымен түрлі түсті қағазды екіге бүктейміз. Одан соң жүрекшелерді дайындап алып, ашық хаттың сыртына желіммен жабыстырамыз. Видеода көрсетілгендей безендіріп шығамыз. Міне біздің ашық хатымыз дайын болды, оны жасау оп-оңай. Көрдің бе, үлпілдек, үйреніп алдың ба? Яс, қарағам! Енді анау қалай, мынау қалай деп менің мазағымда алма, жақсы ма? Кестік!
Ал, дәл қазір біздің байланыс нөмірімізді тағы да еске түсірейік. 75700, 75701, сонымен қатар біздің әлеуметтік желідегі Инстаграм парақшасына жазылуды ұмытпа. Досым, Балапан Лайф 2024. Бұл біздің бағдарламаның ресми парақшасы. Және Балапан арнасының Балапан ТВ парақшасына жазылуды ұмытпа. Біз сенің кері байланысында асыға қуана күтеміз. Я, Үлпілдек, бізге хабарласқан тағы да бір көрермен бар. Байланысқа қосайықшы. Аға, қосайық. Сәлем, сәлем, досым. Сен байланыстасың, досым. Есіміңді айта ғой. Я, өкінішке қарай байланыс үзіліп кетті, досым. Бізге тағы да теріп, хабарласып көр. Ұялы телефоныңды. Я, өте қызық сұрақтар дайындап қойды. Негізі, не бары екі сұраққа жауап берсе, досымыз бүгінгі бағдарламаның үшінші жеңімпаз атанады, иә? Бүгінгі достарымыз өте сондай күшті белсенді қатысып отыр, таңғалып отырмын. Жарайсыңдар, достар. Бізді әрине ол қуантады. Сонымен? Ал, сәлем, досым. Алло! Досым? Сонымен? Алло! Сәлем! Сәлем, сәлем. Есімің кім? Есімім Аяла. Аяла, бізге қай қаладан хабарласып отырсың? Шығыс Қазақстан облысы Өскемен қаласы Күршім ауданы Қаратоғай ауылы. Керемет, Қаратоғай ауылындағы достарымызға сәлем, сәлем. Жарайсыңдар. Ал, бүгін біз қияр туралы тақырып қозғап отырмыз. Аяла, осы көкөністі жақсы көресіз бе? Ал. Қиярды. Аяла. Досым. Байланыста барсың ба? Аяла. Иә. Иә, жақсы. Сұраққа көшейік. Аяла, мұқияттыңда. Майя мультхикаясындағы шегірткенің есімі кім? Кеттік. Бір. Ау. Екі. Қалай дейсіз, қалай дейсіз? Майя мультхикаясындағы шегірткенің есімі кім? Санаймын. Иә, теледидардың дауысын баса ғой, Аяла. Иә. Себебі дауысымыз жаңғырып жатыр, сосын бізді дұрыс естімей тұрсың сен. Екі, үш, төрт, бес. Аяла, сонымен жауабың бар ма? Досы, ақшатымды. Аяла. Жақсы, ал біз келесі досымызды байланысқа қосайық. Достар, бізге хабарласқан кезде сіздерге үлкен өтініш. Теледидардың дауысын басып, бізбен тек телефон тұтқасы арқылы сөйлесеңдер, себебі дауыстарың ар жақтан жаңғырып жатады, біз естімейміз, әу тілде екеуіміз. Сәлем, досым. Алло. Тағы да бір досымызды байланысқа қосайық. Есімің кім? Сәлем. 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 Сәлем, сәлем. Біз сені естіп отырмыз. Сәлем. Ау. Қалай. Ау. Есімің кім, досым? Ерхан. Ерхан, қай қаладан хабарласып отырсың? Шымкент қаласынан. Керемет. Ерхан, ал, сұраққа көшейік, мұқияттыңда. Майя мультхикаясындағы шегірткенің есімі кім? Айта қойшы бізге. Осы сен білетін сияқтысың осы сұрақтың. Ау. Өскрип. Жоқ, өкінішке қарай ол жауабын дұрыс емес. Хабарласқанда. Флип. Иә? Флип, жақсы, дұрыс, осы жауабыңды қабылдаймыз. Ал, екінші сұраққа көшеміз. Тайбурол кімнің тұлпары? Кеттік. Тайбурол. Бір. Үш. Төрт. Бес. Ау. Қобыланды. Қобыланды. Жарайсың. Дұрыс, бәрекелді. Ал, бүгінгі бағдарламаның үшінші жеңімпаз атандың, сен үшін жүректен құттықтаймын. Алақай деп бір қуанышыңды көрсетіп қойшы бізге. Керемет, жарайсың, хабарласқанына көп-көп рахмет, досым. Сенің сыйлығыңды біздің редактор апайларымыз мекен жайыңды алып салып жібереді. Жақсы. Ал, достар, менің сүйікті кейіпкерім байқауы туралы тағы да бір мәрте естеріңе саламыз. Балапан арнасында эфирге шығатын кейіпкерім туралы өз өнерің мен қабілетіңді көрсет. Айтпақшы, үлпілдектерімізді ұмытпаңдар, достар. Асқар ағайға да көңіл-көңіл бөлімдеріне болады.
Я ең бастысы үлпілдекке көп көңіл бөліңдер, достар. Әйтсе, ренжіп қалатын бір әдеті бар, білесіңдер ғой. Орманға кетіп қалып, оны іздейсің сосын. Жақсы. Осы орайда тағы бір тұрақты көрерменіміз осы байқауға видеосын жолдапты, бірге тамашалайық. Менің сүйікті кейіпкерім Асқар ағай мен Үлпілдек. Асқар ағай балапанды жүргізген. Үлпілдек ағай мен бір жүрген. Балапанды үзгенмен көремін, күнделікті жетік өсіп келемін. Күнде-күнде қызықты ойын өткізген, балаларым ой өрісін өсірген. Балапанды үлгілады бар балам, балапаннан шайласын дара бала. Бұл өрінің есі асыл деген дана бала. Керемет, асыл досымызға көп рахмет. Біз бір марқайып қалдық Үлпілдегі көміз. Жақсы, тамаша, достар, бүгін біз қияр көкөніс туралы қызық дерекпен бөлістік. Саналарыңа түйіп, күнделікті өмірде кәделеріңе жаратыңдар. Я, балапан, күн сайын сендерді қуантады. Ал ертең дельфиндер туралы сондай қызық эфир болады. Кішкентай дос. Балапанды қос. Ертең амандықпен кездескенше, сау болыңдар.